Қаныш Сәтбаев алуан түрлі тастары бар тауларды, дархан даланы жақсы көрген. Қазақ ғылымына өлшеусіз үлес қосқан, Қазақстан геологтары ғылыми мектебінің негізін қалаған, геология, минералогия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ғылым академиясының ұйымдастырушыларының бірі әрі тұңғыш президенті. Академик Қаныш Имантайұлының өмірі мен ғалым жайлы тың деректер оқырманды қызықтырары анық. Ендеше ғұлама ғалымның өмірінен қызықты деректерді ұсынамыз. Ғұлама ғалымның шын есімі Ғабдулғани, арабшадан аударғанда шексіз байлық иесі, ешкімге мұқтажсыз Алланың құлы деген мағынаны береді. Ғани, Ғаныш еркелете келе Қанышқа айналған. Қаныш Сәтбаев өнердің сан саласында озық болған, музыка тыңдағанды ұнатқан, биді қадірлейтін. Археолог ғалым Әлкей Марғұланның айтуынша, Қаныш Сәтбаев полька, мазурка, вальс билерін билеуге қызыққан екен. Қаныш Имантайұлының алғашқы қазақ мектептеріне арналып ана тілінде жазылған алгебра оқулығының авторы, алғашқы ғылыми еңбегіне жататын оқулық қолжазбасының көлемі 1642 беттен тұрған. 1947 жылғы наурызда Қаныш Сәтбаев КСРО жоғарғы советінің делегациясы құрамында Англияға барған. Сапар барысында қазақ ғалымын алғаш көрген Ұлыбританияның әйгілі саясаткері Уинстон Черчилль зор денелі Қаныш ағаға тесіре қарап тұрып, «Қазақтардың бәрі сіздей алып па?» деп сұраса керек. Сонда қанеке, «О, не дегенің, Черчилль мырза, олай емес, мен қазақтардың ішінде ең кішкентаймын, халқым менен де биік» деп жауап беріпті. Қаныш Сәтбаев қазақ археологиясының бәйтерегі ғалым Әлкей Марғұланды қуғын сүргін азабынан құтқарып, Алматыдағы КСРО ғылым академиясының филиалына жұмыс қалады. Сондай ақ Сәтбаев оған археологиямен айналысуға да кеңес берген екен. Қазақтың тау тұлғалығы алыптары Қаныш Сәтбаев пен Мұхтар Әуезов дос болған. Ұлы жазушы мен ұлы ғалым Семейдегі семинарияда бірге оқыған. Қаныш Имантайұлының көзін көрген Сілемхан ақсақалдың айтуына қарағанда, екеуі бір жатақханада бір пәтерде тұрған. Жастайынан бірін-бірі тап басып таныған қос таланттың арасындағы адал достық соңғы сәтке дейін жалғасын тапқан екен. Қаныш айтқан екен, Қазақстандағы ғылым дұрыс жолмен даму үшін оның штабында ғылым академиясының халқының, өз отанының мүдделерін бар жан тәнімен берілген адамдар қызмет етуі керек. Қаныш Имантайұлы домбыра мен гитарада тамаша ойнаған, қазақ және украин әндерін тыңдағанды ұнатқан екен. Қаныш Сәтбаевтың орындауындағы әуендерді тұңғыш рет тыңдаған белгілі музыкатанушы Александр Затаевич Қаныштың орындауындағы 25 қазақ әнін жазып алған. Мәскеудің тапсырмасы бойынша Қазақстанның жерасты қазба байлығының картасы жасаған кезде Қаныш Сәтбаев 4-5 ірі кенішті картаға кіргізбейді. Бұл қалай деген орыс ғалымдарына, ондағы рудалар өте тереңде жатыр, қаржыны да техниканы да көп қажет етеді. Сондықтан бұл жерді картаға кіргізуге әлі ерте дейді. Ал өзімен сырлас, сыртқа сыр шашпайтын достары Мұхтар Әуезов пен Әлкей Марғұланға әдейі жасырып алып қалдым, кейінгі ұрпаққа да байлық керек шығар деген екен. Ұлыбританияның премьер-министрі Антони Иден кеңес одағында Қаныш Сәтбаев сынды әлемдік тұлғаның туғандығы ғажап құбылыс деген екен. Я, достар, біздің бүгінгі қызықты деректеріміз аяқталды. Егер ұнап жатса, лайк басып, астына өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза отырыңыздар.